аға жаңағы сіздің еміңізге бір тоқтала кеткім келіп отыр өйткені мына мен процесім жүріп жатқан процессімді айтып келгі отыр да жаңағы қан түкіру әлі тоқтаған жоқ. өйткені деген ә, асқазаным кейде тамақты қабылдайды кейде қабылдамайды сеземін да сонда қан шығып жатқан мына емес сұйық бір су ма суған ба соны түсіндіре қашан тоқтайды бұл неліктен шығып жатыр бұл енді бір мына жерде бұл жерде біз адамды өзін, өзін тануда үлкен бір қателік жібереміз да мысалы алла тағала өз бір нәрсені өзі өндіру үшін сол адамға ерекше қасиет брді кезінде жалаңа ишан деген болған да жалаң аяқ жүріп ишандық дәрежеге жеткен сосын ойлайдын көбісі ғой, мен жалаң аяқ жүрсем де мен ішін, ішам болады екенмін осының бәрі қате да өйткені алла тағала оған ғана берген де. өйткені онда тұрған ана қасиетті текті өсіру керек Неге? сол сияқты ақұл келді ақл кел қарапайым жүріп, шылым шегіп жүріп жұртпен жүрді анадай мағрифаттық дәрежедегі жұмысты атқарды анау жүрек құ, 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 құлағын ашу деген соған жұрттың бәрі таң қалды сол қалыптасып қалды да енді дейді сол ақылдағыдай осылай бола береді дейді да міне мынау біздің қыздарымыз ана аққусын сынқарлары деген керемет осындай хабар келтірді жұрттың тағдырларын кәдімгі жұататын тұғын да енді сондай бола береді дейді да бірақ оның бәрі жоғалып кетті себебі неге ол алла тағала өзінің сосын хикметін осылай көрсетеді да осындай қылып енді әр адамда бір өзінше бір кейін мысалы менде бір осындай бір не болып қаламын бір ужер ойлайды да мына қамшыменен қазір мен алпысқа келіп отыз қырық адамды қамшылаймын да сосын бірақ мен бұған қалай жеттім қарап отырсам менің өмірімде оңай да енді соны соны біреулерге үйретіп жеткізейін десем қарап отырсаң ол қиын ол мүмкін емес ана ала алмайды да соны мен өзім ойлаймын маған неге қалай оңай меңгердім сөйтсе алланың маған берген ерекшелігі екен да міне ол маған ғана берілген да ол басқаға берілмеген сол сияқты қазір болып жатқан мына ата жолының жазбалары қарап отырсаң кейде сол жазғаным өзім таң қаламын бұны мен қалай жаздым деген сөйтсе ол маған ғана берілген да міне осындай осындай хикметі енді сенің сендей мысалы қайталанбайды болады. өйткені сенен тілінен сөйтіп қан шығып өзін тазалатын адам ол басқа болмауы мүмкін да ол басқа мен де менде меніңде тілім қан шықса болады ол мүмкін емес өйткені саған сол ғылымды сақтау үшін алла тағала енді сен қазір қанша сен осы мына дәретпен жүре берп сен сенна арам ортада жүрсің бәрі ана арам тамақ ішіп келін бәрі анау бой өрісі дұрыс емес саған арам тамақ беріп сен сын арам тамағың соң соны сонда ана қан суымен қайтадан шығарып тастап отыр да қабылдамай отыр көрдің ба ана жина жыған кезде сен оны жүрекке сіңірмей отыр алла тағала саған соған иммунитет беріп қойған құдай береді деген осынан ған. енді кейбіреулер бар аяғы бір жыл екі жылға дейін кәдімгі қанап ақтыда жүр маған айтатын қашан мен жазыламын дейді мәсіменжүгзі мәсімен жүргеннің өзінде өзін. мен айтамын олұдай қмайды да құра... құдай біледі құрғамайды кәдімгі жара қанағатта тұрады да сөйтіп жүрді да ол ешқандай дәрігердің ешқандай дәрігер жазылмайды ыға неше түрлі істеп көрді да мен айттым міне сонда ол не алла тағала оған ғана берді да тазаруды міне қазір жазылып кетті осы сияқты оны құдайдың өзі біледі мүмкін бес күн мүмкін бес жыл берериә сондықтан әр адамда тұрған алланың ерекше бір құдайлық сипаты бар мінекей біз соған қара сондықтан әр адамның өзінің қадірін әр адамның сол несін арттыра бер сондықтан енді бұл жерде ана мен неге сондай бол көре алмастық болмау керек міне себебі ол құдайдың құлы ол құдайдың берген бір нәрсіб бір. біз бірімізді мысалы біз елбасыға мұндай қаншама осындайде жүріп қазақ халқын осындай көп нәрсеге жеткізу шаруашылықта ол тек қана нұрсұлтанға ғана берілген да енді басқа басшы келіп бүйтіп қала салтындай жасай алмайды өйткені құдай оны қолдамайды бірақ керісінше онда нұрсұлтанда ана ар мәдениет деген нәрсені онда жоқ болды ғыымда оны басқа біреуге енді жасау керек та Осында осындай осындай әр адамның өзінің бір ерекшелік құдайлық сипаты болады әр әйел Yeah, yeah, міне жаман деп қатын өзінің миссиясы болады иә иә миссиясы болады мін соны айтады жаман деп қатын тастама көшемн деп отын тастама дейді не әйел деген анау қатын деген отын деген сөз еркектің оны сен сен сен, сен оны қалайда сен соны жақ деген сөз ғой әр әйелде біздің қазақтың тығылып жатқан бір ерекше қасиеті жатыр мінекей әсіресе мынау ан азғындап кеткен осы қожа төре мына адайдың әйелдерін керіше қарама қарсы кеттің солардың ішінде жатыр да ал соны ояту үшін не қо� істеу керек бұл жерде шариғатың енді ойнамай қалады да мен шариғатпенен не бұл жерде құдайдың ақылы ғана керек әр адамға дұрыс сөзіңіз аға енді өте мына реакциясы адамдардың өте сізге сіздің сөздеріңізге айырмашылығы өте әртүрлі иә біреулер сізді көре алмайды ғой сіз алдында айтып кеткен сияқты сізді тоқтатып тастап әке аузыңды жап қайдағың жоқ соқпа деп шешеден боқтағысы келіп тұрады да дұрыс қой енді кейбіреулері қарап рахаттанып ол бар ғой сондай айырмашылық айырмашылық сол үшін жете сана деген адамда қанды болады ғылым дәні кейбіреуі көре алмайды тыңдай алмайды сізді лы ғылым дәні адамның қанында болады енді ол адам өзің несінде біз анадан бірақ көбінесе ол не ол махаббат қазір қараатсаң сол бұл махаббатымыз жойылып кеткен да көзінде мынау адам қарап жатырсаң сол көзқарас жаңағы мені жақсы тыңдап жүргендер оларда махаббаты бар ол қалған жалғанып тұр ана ата әруағы десе не десе жалғанып тұр да сосын сол иә сол өзінің жүйесіне кіргеннен кейін ол қуат алады а мен іздеп жүргенмін жұм адам жүрегінде не болса соны ғана түсіреді түсінеді егерде сенің жүрегіңде қарсылық тұрса сен сол қарсылықтарды жақсы көресің сенің жүрегіңде жамандықтар тұрса сен жамандықтарды ғана жақсы көресің да сонан сен ләззат аласың керісінше сенің жүрегіңде алла тағала жақсылық жазып қойса сен соның жұбын көрген кезде кәдімгі қан, қанғы қуанып кәдімгі сондай дәрежеге жетесің бұл ана жүректегі өзің жүрегіңдегі байланыс қой ен тұрған яғни жүректерді алла қосады деген сендер қоса алмайсыңдар алла жүректерді қосады яғни біздер ұқсас жүректер бір, бір бірін түсінеміз қарама қарсы жүректер бар енді неғыып кеткен олар кәдімгі ит сияқты ырғылап кәдімгі шыға шегееді оларды да аяу керек міне құран үні деген сол құран үні ар, арқылы біз бір текті жүрекке не қыламыз жүректі енді алла береді біз қанша бір кәрмет бола берейік иман деген сол жүрек болып төбеден ол жүрек кішкентай ғана майдың тамшысы міне солалады сен жүрегің ішіне жүрек енеді да? сол жүректе мына майдың тамшысында нұр да нұр майға айналады төбеден кішкентай ғана тесік бар иненің жасауында сол жүрекке тамат. жүрк жүректің ішіне жүрек енет. жүректің қуаты олмынандай біз тәндік сипат жүрек деген өзі қуатқа айналып кетті ғой мінекей сол қуат бізге жүрек тамаған кезде біз сол бір әулиенің бұрынғы несі шығар сол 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 біз со аяқ астында әулиеше ойлана бастаймыз аяқ астынан бізге бір ғалымның бір несі тамып не біз аяқ астынан ломоносов біз аяқ астынан менделеев болып шығамыз сондықтан қазір біз әлеммен жалғанып тұрғаннан кейін біз адамзаттың бәрін бірдей көріп бауырым деген өйткені сен қазақ сенің бабаң жүрегі мүмкін мына американдықта тұрған шығар сен мүмкін анау негірде жүрген шығар ол жүрек сондай жас сенің а, ма, сенің ата ың анау тұрған хайуанда тұрған шығар ішінде жүрегінде тұр жүректе тұр ол жүрегің бірақ ол жүректегін білмейді солай қылып жүрекке жасырып қояды да ақпараттарды сенің тұрған нең анау тауықтың жүрегінде тұрған шығар соғып сондықтан әрбір жан жануарды мына табиғатты дені сол адамның бір бөлшегі деп қарау керек сонда сенің сенің ата бабаңның бір қанша да болса бір несі бар деп сондай ойлау керек та міне махаббат содан пайда болады да сөйтіп ойламасаң сенде ешқашанда жанашырлық мейірім деген болмайды әрбір қазақтың баласын мейлі ол сонда итше ырылдап отырсын ай сол кезінде менің туысқаным ау біз кезінде бір неден бір кіндіктен тарадық ау деп ойлау керек та не болып кетті деп адам өйткені ақыл жете сана өскен сайын біз анау көлем түрде ойланамыз ол кезде тіпт орыстың өзін жек көру болмайды орыстыі қытайдың өзін жек көруе болмайды оның әдетін анаусын жек көрді бірақ онда тұрған қытайда тұрған еңбекқорлық басқа бір бір нелер бар ғой соның бәрі бізде байланыс бар да мінекей бір бірімізбенсондықтаниә адамзаттың адам өз ішінде қандай нәрсе болса соны көреді да мен мысалы жұрттың жамандығын көрудің қазір бұрын мені кім алдағысы келеді маған кім өтірік айтқысы келеді кім соны мен байқап тұратынмын да алыстан ана кіріп келген енді сто жағында жұмыс істедім ғой анадан танып тұратынмын да қазір енді дүкенге бар алданамын да мені алдап жібереді де бірдеме тығып жібереді мен, мен соны білмеймін анау алдайын деп бұрын оны алдатпайтын едім ғой маған не салдым деп мен ойаы ол дұрыс мінекей мен өйткені ол ананы жаным мені алдайды деп ойламаймын да ешкімге мен бұнан маған жамандық жасайды деп ешқашан да оның бәрі кетіп қалды да өйткені құдай маған оған жамандық жасатпайды да міне қазір мен ешкімнен қорықпаймын маған өйткені өйткені жақсы маған қазір жұрттың бәрі жаман маған нұрсұлтан да жақсы анау отырқан араммен деп отқан прокурор да бәрі де жақсы да өйткені бір шамд болс адамдығы бар да өйт маған ол жамандық жасамайды демек адам жақсы аға жұртқа жұртқа жасап жатқан шығар ол алла тағала солай сынап қойған шығар өзі жаман болғансын мен өзім құдайға жақсы жақсы болғансын маған ешкім жамандық жасамады ма енді оның бәрі жақсы деп ойлау керек та осылай міне қорытынды сөз біз адам өз көзқарасты осылай міне қоғамнан өзімізден бастауымыз керек та бәріміз қазір өмірімізді түзегіміз келеді елді түзегіміз келеді бәрініз сен өзіңді өз қауымыңды түзеші алла тағала сол сен арқылы енді мына басқа нәрселерді түзей береді сенен сен сонан үлес қосасың сен өз өрісіңді түзеп тазалықты не қылатын болсаң сен сияқты тоғыз болатқа сен өріс қосасың сен ештеңе бермей ақ сен осындай бірақ сен әрбір қадамың әрбір сөзің әрбір әрекетің менің осы қолым өрісі арқылы мен көлеңкеме айнама түсіп жатыр деп ойлау керек та соны ертең біреу пайдаланады ау кәзі бұны қазір біреу пайдаланмаса ертең мен соны ұрпағыма пайдаланады деген осындай біз оның біз қуат қосуды ойламыз керек сондықтан қазір қазақ болу үшін әуелі біз бір бірімізге дұрыс таза қуат қосуды ойлануымыз керек анау отырған сасық нен, шіріп осында жатқандардың бәрі ертең солың бәрі сенің менің балама келіп қосылады ау деп бұл осындай бір көзқарас болу керек та сондықтан мына ар ұятдымен ә, мәдениетімізді ұждандылығымызды бұрынғы ата бабаларымыздан қалған мына аманат мирастарын сақтау осылардың бәрі бірден неден басталады міне бірінші мына ұғына білунен бір бірімізді қазір қазақ халқы шынында менің айтқанымды көбі түсінбейді сол сияқты мен осы көп не отқан саясаткер ер мен түсінбеймін өйткені ол дұрыс емес біз. сондықтан бізді мына сөз түзелмей ел түзелмейді дейді да ағайын бірінші сөзімізді үзейікші мінекей сөз қалай түсінуге тырысайық мейлі ол қандай сөз болсын соның артында бір мағына бар ау сол абай атамыз шәкәрім атам бекер айтпады ау деп біз сол абай шәкәрім мәсһүр жүсіптан оның ар жағында яссауи амызға дейінгі аралықтағы сөзіміз түсінетін болсақ онда сол сөзді түсінгенімізге қарай біз әрекетіміз де дұрыс бола бастайды да сөзді түсінбей біз әрекетіміз дұрыс болады деген ол заңға бағынып деген нәрсе сияқты ана заңды орындадым мен соны құтылдым деген жоқ біз барлық әрекет қимыл ана, амал өзіміздің жүрегімізден шығуымыз керек яғни жүрек сөз түсіну керек біз жүрегімізді түсінуіміз керек жүректі болайық жақсы ағайын бір бірімізді түсініп түсінуге тырысайық және де кешірімді болайық дегендей